Hey, бәріңе сәлем достар, сіздермен бірге мен Фатина. Бүгінгі видеоға қош келдіңдер достар. Бұл видеода біз өзіміздің школьный өмірімізді түсіретін боламыз. Мектеп өмірі. Бізде уже сабақ басталды. Өздеріңіз білетіндей, бізде бұл қалада мектеп салынып бітпеген үшін бізде пока сабақ басталған жоқ. Бірақ мен өзіме осындай заттарымды алған. Бізде енді болатын 14 сабақ қосу. 14 сабақ болады, өзі кітап берілген. Соны алып алдық достар, енді кеттік біз. Бүгін пока мектебіміз бұзылып қалған еді, соны жаңарту керек болғандықтан бізде мектеп пока жоқ. Бізде осында ютуберлерге арналған үйіміз ішінде бір комната және тағы да бір екінші комната бос тұр. Ал біз қазір өзіміз бөлмемізге баратын боламыз достар. Бізде бұл ютуберлердің үйінде, ютуб хауста ешкім жоқ пока. Сондықтан біз әлі ештеңе болатқан жоқ. Ештеңе істеп жатқан жоқпыз. Ойбай, балконнан түсіп кеттім достар. Біз қазір қайтадан алайық. Бүгін менде әлі креатив бар, сондықтан біз осылай жүре берсек те болады. Достар, біз істесек болады екен. Достар, біз бүгін балыққа қайтсақ қалай болады екен достармен. Және мен қазір өзіме қармақпен удочкамыз, яғни дәкс достар, тоқтаңыздар. Біз бірінші үйге бардық, кітаппен сабақтың заттарын салып кетейік, дәптерлеріміз. Салып қойдық достар, біз алдыңғы видеодан қалған бетон қалып қойыпты, оны да алып тастайық. Ал біз кеттік достар. Достар, егер де сіздерге видео ұнап жатса, лайк басып комментарий жазуды ұмытпайық. Алдыңғы видеода айтқанымдай, егер бізде 100.000 подписчикке жеткізетін болсақ, маған YouTube бөлім көмек кнопкасын береді. Оған маған тек сіздердің көмектеріңіз керек. Сіздер маған көптеген ынта беріп жатсыздар, сондықтан мен сіздерге видеоларды түсіруді тоқтатпаймын. Және біз осы шетте келіп уже балық аулай бастасақ қалай болады достар? Кеттік. Сіздерге видео жалғастыра беруге мүмкіндік берейін. Сондықтан біз видеоны жалғастыра береміз. Сіздер видеоны қарай беріңіздер достар. Кеттік. Достар, егер сіздерге видеоларым ұнап жатса, лайк басуды ұмытпайық. Және комментарийінде жазып отырайық достар. Мен сіздердің бүкіл комментарийлеріңізді оқимын. Және келесі видеода қандай видео түсірсем екен деп ойлап отырмын. Соған сіздер өздеріңіз маған жазып кетсеңіздер, қандай видео көргілеріңіз келеді, қандай видео түсірейін достар. Сол туралы комментарийге жазып кетіңіздер. Осы видеоның астына қалдырып кетіңіздер. Бұл видео өте ұзақ болатын секілді, немесе қысқа болуы мүмкін достар. Достар, мен ойлаған бойынша бізге онша көп балық керек емес. Же балық алып болғаннан кейін біз осы жерде шомылып алатын шығармыз деген ойдамын. Себебі бүгін бізде күн ыстық, өздеріңіз көріп тұрғандай -40 градус болып тұр. -40 дегенде +40 градус дегенім. Кешіріңіздер достар, айып етпеңіздер, шатасып кетіппін. Бізде достар осы балық жетіп қалар, енді біз шомылуға кішкене алып кеттік достар. Су деген жып-жылы болып тұр прям.
көрүнүп турушу достор. Келесі видеолар кандай идея каалайсыздар, сол туралы жазып кетиңиздер достор. Достор, бизди өздөрүңүз көрүп тургандай мына биздин көршү авыл, бул 14-авыл, ал биздики 13-авыл, биздин авылыбыз ана жакта. Бул бизди 14-авыл, сондуктан бул биздин касымызга жакын, бирок мындай катты дәу эмес шаар, бояк үлкен эмес сыяктуу. Бояк анча үлкен эмес, бирок боякта биздин авылга окшойт. Тек YouTube House гана жок. Кеттик достор, биз өзүбүздүн YouTube House'га кайтайык. Түн болуп баратыр, күн батып атыр. Достор, мен жагы жүгүрүп баратырмын, ушуп бара салсак болот экен го, айтпакчы. Өзүмдүн креативим жок эретинде сезинип турмун достор. Бизде мына жакта сүрөткө түзүп алсак да болот экен. Мына жакта ападем осындай вишневый дерево тур. Значит, bir тарс еткізіп түсіріп алсаң, анан былайынан тұрды. Сүрөткө түсіріп алсаң, күшті болып шығады. Күннің батып жатқан крышадан отырып қарамайын ба? Естіп тұр. Ой, достар, күн батып жатыр, уже біз қазір барып ұйықтауымыз керек сияқты. Мына жаққа бізге фонарь қоюдың орнына негізі лестница қойып қою керек еді. Крышаға шығатын лестница қойып қояйық. Осындай ақ люкты аламыз, достар. Міне, достар. Осындай лестницадан түсейік. Бұл жерде біз лестницаның бойын сындырып қоямыз. Секіремізді осылай мініп кетуге арналған. Әйтпесе біз күнде лестницадан мініп келе жатқанда мына лестницаға мініп кетіп осылай мініп кетуіміз мүмкін. Сондықтан біз осы жерді алып тастадық. Достар, бізде күн батты. Сондықтан мен ұйықтап алатын боламын қазір. Түн болғандықтан ұйқым келіп отыр, достар, алып кеттік. Достар, мен тұрып жатырмын. Саат неше болды? Саат таңғы 9 ойнап қапты уже. Бізде күн шығып бастап жатыр. Жителдермен торговец жителге алып уже. Алдыңғы видеода қамап қалған голем әлі тұрмын. Ана жақта шығарып қайту керек еді, сол голем. Дым қорғамай жатыр ғой. Сол жақта қамап қалып қайсысын алып тастағанмын, достар. Жителдердің біреуін үйін бұзып тастап еді ғой, алдында сол шығар. Ол кезде мен видео түсірген жоқпын, себебі мен ол кезде басқа қалада болдым, достар. Басқа қалада дегенде қалай енді, ол күні бізде видео шықпай қалды. Себебі мен видео түсіруге қолым тимеген болатын, достар. Сол кездегі үшін жазалап қамап қойған секілді болды. Мына жителдің грядкасын таптап тастап еді алдында. Плачет шығып жатыр ғой. Достар, мен даусыма мән бермей ақ қойыңыздар. Бүгін маған кішкене тұмаучық қалғандықтан онша даусым дұрыс болмай тұр, сондықтан мән бермеңіздер. Сіздерге видео ұнап жатыр деген ойдамын, достар. Бізде қазір осы кішкентай прогулка есть. Осы жақта
bir тау жактарда еш жүрүп кайтабыз деген ойдамын. Кышке болсо жүрө турупуз, болсо кететін шығарбыз үйгө. Достор, маған бермей қойыңыздар, мен кішкене ұйқым келіп отқандықтан Майнкрафт емес әрине, шын өмірде. Себебі менде қазір сағат түнгі 1 болып тұр. Түнгі 1-дің кезінде видео түсіріп отырмын мен сіздерге. Сондықтан видеоға лайк басып комментарий жазуды ұмытпайық достар. Сіздерге видео ұнап жатыр деп ойдамын. Және келесі видео не туралы түсіргенімді қалайсыздар, сол туралы комментарий жазып кетіңіздер достар. Осылай, осының астында отсаң әп-әдемі болып тұрған жапырақтар түсіп отыр. Әдемі болып отыр достар. Ана жақта тұрсын, алдындағы палаткамыз тұр әлі. Достар, менің ойым бойынша мен ертең сөйтіп сіздерге айтқанымда YouTube кнопкамды алып жатсам, 100 000 подписчигім болып жатса, Құдай қаласа, сол кезде сіздерге арнап осындай Майнкрафт мир ашатын боламын. Қандай ютуберлер келгілері келсе, солармен бірге осындай одан да үлкен YouTube хост салып, сол жақта 5-6 ютубер бірге тұратын боламыз достар. Ондай күнге жетіп жатсақ та сіздерге видео түсіретін боламыз, себебі бұл видеоның бәрін сіздер үшін ғана түсіремін. Сіздер мен ең көп қолдау беріп жатқан адамдарсыңдар. Сондықтан сіздерге алғысым білдіремін. Құдай қаласа дегенде енді уж жәймендеп 200 подписчикке жетейін деп қалдық достар. Рахмет. Көп алғысым білдіремін сіздерге. Өз атымнан алғысым білдіріп қояйын достар. Және кеше ғана өтіп кеткен 8 наурыз мейрамдарың құтты болсын қыздар. Сіздерді құттықтаймын мейрамдарыңмен. Біз міне уже ауылға да келіп қалдық достар. Біз қазір аналарды алып тастайық, және балықтарды холодильникке салып, сосын видео монтаждап тастайын достар. Есік жоқ қойын достар. Достар, бізде что-то холодильник ашылмай тұр. Міне ашылды, салып қойдық достар, кеттік ал. Достар, мен өзім видео монтаждап тастайын. Және сосын видеоны осы каналға салып тастайтын боламын. Достар, ешіміз монтаждаймыз. Текст документ бойынша. Пароль мынандай. Монтажымыз бітеміз дейінше. Біз кішкене балконға шығып қайтайық. Монтаж аяқталды. Осылай каналға жүктейміз. Болды достар. Енді де осы
видеом аяктап болгондон кийин каналга жүктөө гана алды. Достор, сиздерге бүгүнкү видео унады деген ойдамын. Бүгүнкү видео ушул жерде аяктайтын чоң достор, себеби мен саат түнгү 1:30 болуп атып, уйкум келип атат. Ал сау болуңдар достор. Кимдеги қазір түнгі уақыт болып атса, бәріңе қайырлы түн достар, сау болыңдар. Бүгінгі видеомыз аяқталды достар.